Брат, маған 10 000 теңге береші, 4 күнге жігітше қайтарамын, міне. Қолың тряпка емес шығар. Жоқ. Давай. Арадан 4 күн өткен соң. Короче, мен Шымбұлақтың директорымын. Е, ана Бразилияға барып келгенше, таудың шетін қырып, менің бүйтіп ойланып тұрған статуямды істеп қойыңдар, жарай ма? Я, күнді бір екі күн батырмай қоя тұрыңдар. Антарктидадан келесі апта қар келеді. Ана ескі қар еріп үлгерсін. Жарай ма? А, Самсунг ақшасын төледі ма? Жоқ, төлеген жоқ олар әлі. Е, төлемесе алып тастаңдар. Орнына менің атымды жазып қойыңдар. Е, ол астын бетондап, темір қақтан алынбайды ол. Е, алынбаса, менің атым Самсунг деп өзгертіңдер онда. О, базеке. А? Мына биыл қыс болмайды дейді, қар болмайды дейді, не істейміз Е, оны? оны ойластырып қойғанмын мен оны. 100 холодильник аламыз, бір біріне қарама қарсы қойып, есігін ашып қоямыз. Мұз болады мына аяғың. Е, е, ана біздің жұмысшы ма анау? Ей, талдың түбіне сүйіп тұрған ау, е. Әкеңдер да, кесіп тастаңдар. Е, басеке, оны кесіп тастаған қалай кетеді оны? Е, айлығын кесіп тастаңдар. А. Мына ойын деп жатсыңдар ма? Иә, иә, ойнатамыз. Давай, мына кішкентай братишкам ұтып алсын. Садикке барады, дым жоқ деп жылап жүр. Все хорошо. Так, мына жақ не қылды? Темекі бар ма? Жоқ, темекі шегуге болмайды бұл жерде. Өу. А, қандай шегесіз? Сенің районыңдағы братаның. Бахан анекдот айырды бар ғой. Қандай анекдот, братан? Мен не, екі ортада анекдот таситын мен, Бахан өзінен сұрап алыңдар мына. Сенікі ма гитара? Иә. Берші, әке. Тарта аласың ба, братан? Тарта аласың ба? Тартып ала аламын ғой вообще. Жоқ гитара. Кімдер аналар? Біздің балалар ғой жиналып отыр. Тыныш жүріңдер, е. Жассыңдар ғой, бір бизнеспен айналысып, движениемен қазір істеп қалыңдар, біраздар сен. Өзің не істеп жатырсың, братан? Жатыс қой біз. Салтанат деген қыз мына үйде тұра ма? Иә, иә, братан, ана інісі кетіп бара жатыр. Е, қайным, бері кел. Сегіз бала болып кафешкеге барып мороженое жеп жатамыз ғой. Қызық болып тұр ма, не? Күлкілі ма, не? Жоқ. Алло, Гала, че там, кешкісін сарыны үй жағына өтеміз ба? Көздері айт, жалғастырып тастамадық па? Кешке отырыс бар еді да, костюм шалбар керек болып отыр. Бір телосложенный балдар жоқ па менікіндей? Телосложение дейді, братан. Білмеймін, сондай әйтеуір. Костюм шалбар болса болды болып тұр ғой, короче. Сендер ма Макстың магазин алдында ішіп тұрған? Ей, жоқ ой, братан. Мә, машинадан түсуге еріндім, әйтпесе ше. Қалайсың, братан, амансың ба? Еші жақсың ба, братан, амансың ба? Өзің? Шүкір, привет. А чё, қызың ба, братан? Бақытты болыңдар, е, қызың ба? А, қызың емес па? Досың ба? Досың емес па? Да. Не ма? Қарындасың ба? Телохранитель ма? Қазір, қазір, қазір. Мамаң ба? Саламатсыз ба? Әжең ба? Әжең ғой, иә? Әжең. Класстасың ба? Класстасың ба? Не ма? Көңілдесің ба? Любовница ма? Бір бірін танымайсыңдар, вообще бірге келатсыңдар просто, ондай емес па? Ма? А? А? А, я... А, Ей, мен деп ойладым ғой. А так опера полномоченный. А че, өнім, бұл не? Братан, алдындамыз, рахметім ғой. Не болды, коррупция басталып кетті ма, не? Жоқ, жоқ, жай рахмет. Қазір осы рахмет үшін мен сені қалай тастайтынын білесің ба? А? Берейінші, бер сен баланы. Братан, осы сенде жұмыстарың қиын шығар, иә? Менің жұмысым қиын емес. Вот менің қолыма түскен адамның тағдыры қиын. Десе осы ана Серегамен жақсы араласасың, иә? Иә, братан, көршім ғой. Көршім ғой. Көршің шөпке жақын екенін білесің ба? Иә, бірақ оған мен қатысым жоқ қой. Боққо, боққо дей берме ше. Қатысың болып қалса ше? Сен барсың ғой, братан. Ей, мен ше, даже өзімнің туған бажамды қамап тастағанмын, білесің ба? Е, ма, гнилой опер екенсің ғой, братан. Гнилой опер? Берейінші, бер.